Қазақстанның жазба мәдениет тарихы ежелгі ғұндар мен сақтардың көшпелі өркениетінен бастау алып, оның жарқында жасампас шежіресі орта ғасырлық түркі жазба ескерткіштерінде жалғасын тапқан. Қарахандар әулеті Алтын Орда мемлекеті тұсындағы көшпелілер мәдениетінің озы ойлы туындылары әлем оқымыстыларының қызығушылығын арттырып келеді. Қазақ хандығы кезінде туған дала жырауларының жойқын үндері де ауызша таралуымен бірге хатқа түсіріліп, бүгінгі заманға жетті. Әрісі орта ғасырлардан берісі 18-20 ғасыр аралығын қамтитын мұндай рухани жазба жәдігерлер ұлттық мәдениетіміздің алтын қорына енген қазынамыз. Осы қазынаны жинақтап, келер ұрпаққа ұқыптылықпен сақтап жеткізу бүгінгі күннің міндеті. Осы мақсатта 2010 жылы Қазақстан Республикасының Білім және ғылым министрлігі, ғылым комитеті, ғылым ордасы шаруашылық жүргізу құқығындағы республикалық мемлекеттік кәсіпорында сирек кездесетін кітаптар мұражайы құрылды. Мұражайдың негізгі міндеті Қазақстанда және шетелдерде сақталған ел тарихына, мәдениетіне, ғылымына қатысты көне қолжазбалар мен сирек кездесетін кітаптарды бір орталыққа жинақтау, сақтау, зерттеу және дәріптеу, әртүрлі мәдени тарихи жағдайлардағы олардың әлеуметтік рөлін, көне ғасырдан бері қалыптасқан отандық жазба мәдениетін жан-жақты көрсету болып табылады. Осы міндеттер үдесінде мұражай өз жұмысын бастап та кетті. Қазақстан Республикасының Білім және ғылым министрі Бақытжан Жұмағұловтың қатысуымен 2011 жылы ресми тұсау кесілгеннен бері бірнеше экспозициялық көрмелер ұйымдастырылды. Ғылыми жобалармен жұмыс істеліп те келеді. Мұражай еншісіндегі көне қолжазбалар мен сирек кітаптар, көне жазба жәдігерлері, ірі ойшылдар жауһары, алып және кішкентай кітаптар коллекциясы, 17-19 ғасырлардағы Батыс Еуропа сирек кітаптары, ғасырлар қойнауындағы асыл мұралар сияқты тақырыптық экспозицияларда ұсынылды.